биыл тұрғындар зейнетақы қорынан 64 миллиард теңге алды дегенмен қордың активтері де азайған алайда былтырға қарағанда салымшылардың қорға аударымы жиырма пайызға өскен азаматтар үй алып емделуге және ақшаны инвестициялық басқаруға беру үшін шекті мөлшерден асқан артық соманы пайдаланды зейнет жасына шыққандарға 26 миллиард теңге шетелге қон саударғандарға 12 миллиард теңге қайтарылған қазір қордағы активтер 13 триллион теңгеге жуық негізгі үлесі қаржы министрлігінің бағалы қағаздарына тиесілі оның құны наурызда 66 миллиард теңгеге өскенеді.